Былтыр пандемия уақытында медициналық бюджеттің сапасын жақсартуға мемлекет бюджетінен 1,16 триллион тенге ақша жұмсалған. Одан бөлек міндетті сақтандыру мен мамандандырылған медициналық көмек көрсетуге бөлінетін қаржы 5 есе көбейген. Мәжілістің жалпы отырысында депутаттар осы қаржының есебін Алексей Цойдан сұрады. Мәжіліс төрағасы министрге қағаз жүзінде берілген есепке иланбай, аудандық ауруханаларды аралап, жағдайды өз көзіңізбен көріңіз деген кеңес айтты. Былтыр карантиннің кесірінен қазынаға қол сұғушылық көбейді. Ұлттық қорға түскен қаржының 96% қайта жұмсалып кеткен. Тіпті қорға жетпей тікелей бюджетке аударылған жағдайларда болды. Палата төрағасы қордан да сырттан да қарызға ақша алуды доғарып, экономикалық өсімді қамтамасыз ететін нақты шараларды қолға алуды тапсырды. Бюджет тапшылығы 2 триллион 185 миллиард теңге немесе жалпы ішкі өнімнің 3,1% болды. Мемлекеттік борыш қауіпсіз деңгейде қалып отыр. Алайда есеп комитетінің төрағасы Наталья Годунова мемлекеттік борыштың өте жылдам өсіп жатқандығын айтып дабыл қақты. Жалпы ішкі өнімнің 29,4%-на теңескен. Ал елімізде оны 27%-дан асырмау көзделген. Ал министрлердің берген есебінде сын жоқ. Әр тиын тиімді жұмсалды дегенді қағаздан қатесіз оқып берді. Үкіметтің, ұлттық банктің айтып отырған пайыздары дұрыс шығар. Бірақ та осы экономиканың өскенін халық көру керек, халық сезу керек. Қалай сезу керек? Азық түліктің бағасы арзандау керек, коммуналдық қызметтің бағасы төмен болу керек, халықтың өмір сапасы жоғары болу керек. Сонда ғана осы пайыздарды халық қабылдайды. Елбасы да, мемлекет басшысы да әр қашанда үкіметтің алдында осындай міндет қойып отыр. Олай болмаса, сіздердің пайыздарыңыз жайғана қағаздағы сандар болып қалады. Мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асырылуында да олқылықтар бар. Оның себебі де жұмыс нәтиже үшін емес атқарылды деп есеп беру үшін жасалғаннан дейді парламент өкілдері. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша 239 мың адам жұмысқа орналасқан. Ол дұрыс. Бірақ та оның ішінде 10 мың азамат қана тұрақты жұмысқа ие болған. Ол бар жоғы 4,5% ғана. Басқалары уақытша жұмыс істейді. Әйтеуір екі қолға бір күрек деп уақытша жұмысқа алып барамыз. Бірақ та оны тұрақты шешім деп айтуға болмайды. Себебі қалған уақытта, мысалы күзде, қыста не істейді? Ол кезде де жұмыс істеу керек қой. Ол кезде де отбасын асырау керек. Халықты тұрақты, тиімді, сапалы еңбектен қамтамасыз ету керек. Бұл жұмыс есеп беру үшін емес, баяндама жасау үшін емес, шын мәнінде халықтың жағдайын жақсарту үшін қажет. Қазір ұлттық қордан немесе сырттан қарыз алып, кейін тиімді игере алмай қалған органның бірінші басшыларын жауапқа тартатын заң жобасы әзірленіп жатыр. Сол кезде бюджетке қолқа салмас бұрын қолдарыңыздан не келетінін екшеп алатын боласыздар деп ескертті мәжіліс төрағасы.